Депутаттар демалып жүрген жоқ екен, өздері сайланған аумақтың халық алуақын біліп аралап жүр. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Нұрлан Бекназаров пен Айгүл Қаппарова жылдағы дәстүрімен Шымкентке келіп қалды. Олар бұл жолы қандай нысанды аралап, нендей мәселе шешпек, арна тілшісі халық қалаулыларының іссапарына куә болып қайтты. Сенаторлар таңертең қаладағы жүрек орталығына келді. Күні бүгін мұнда Астана қаласынан медицина ғылымдарының докторы Пиа Юрий Владимирович те келген. Осылайша Шымкентте алғаш рет жүрек трансплантациясы жасалды. Депутаттар қандай да бір мәселенің бар жоғын сұрап, операциялық блокты көзбен көрді. Біздің Шымкентте осы бірінші рет жүрек ауыстыру трансплантациясы, жүректі ауыстыру жасалды. Осы түннен жаңа таңертең бітіп, сол қазір науқасымыз өзі тұрақты жағдайда. Енді бұл өте бір үлкен жетістік. Өйткені бұндай жүрек ауыстыру трансплантациясы бұл тек Астана Алматыда жасалған. Одан кейін депутаттар халықпен кездесеміз десті. Сайрам тұрғын алабының жұртшылығы ауыл билері Наурыз паркінде жиналып тұрған болатын. Аумақтағы су, жол мәселесін жіпке тізіп баяндап шешіп беруін сұрады. Ауыз судың тапшылығынан Сайрам өзінің баяғы егіншілік миссиясынан айырылып отыр екен. Осы колхоз 28 тонна қорпана жетіштіреді бір сезонда. Помидор 55 тоннадан гектарын алар. Миңләп тонна бидай yetiştirдик. Өткен жылы ундан алдыңғы жылдары су болған жоқ. Бағларымыз қурап кетті. Тәртіп жоқ. Бұл су қожалығын тоғырлаш керек. Біздің талабымыз мына қарамытты пасыдан битті вадақараны іші сасын. Ал энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқарма басшысының айтуынша, биыл қазан айында су проблемасы шешіледі. Тұрғын алапта ауқымды жұмыстар атқарылып жатыр. Ескісін алып, жаңасын салып жатыр. Көрдім бәрін. Шығарған жерінен көрдім, шығарған жерінен. Уже бітпен трубаларды енді көп емес, участкімен айырбастап жатыр. Полный реконструкция. Сапар қамқорлық нөмірі 8-ші балаларға арналған арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында жалғасты. Жартылай стационарлық жағдайда 110 балаға лайықталған. Психоневрологиялық ауытқуы бар бүлдіршіндер тегін ем алады. Таңғы 9:00-ден 18:30-ға дейін жұмыс істейді. Ата-аналар дән риза. Орталыққа 2 ай болды келіп жатқанымызға. Орталық ұнайды. Баламда результат жақсы, Құдайға шүкір. Сөздері бар, бір-екі сөздері бар. Мамандар өте білімді, білікті мамандар. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары жергілікті халық қалауларымен кездесті. Арнайы жиында өзекті мәселе қаралды. Мемлекеттік сатып алу туралы заңға түзету енгізу, қаладағы кәріз жүйесінің проблемасын шешу, одан бөлек әлеуметтік сауалдар айтылып, алдағы уақытта республика көлемінде шешілетін болып тарқасты. Лаура Сарман, Нұржан Ақжолов, Ролан Рүстемов, жаңалықтар.